Шымкенттегі Әл-Фариба ауданық соты азаматтық белсенді Сүйін Абдулданы сарапшының маманның көрінеу жалған айғақтары қортындылар немесе қате аударма бабымен айыпты деп танып, 5 жылға бас бостандығынан айыру жазасын кесті. Үкіммен келіспейтін белсендінің өзі ғана емес. Абдулдамен бірге Шымкент қалалық тұрғын үй инспекциясының жетекшісі Марат Жұманов та 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол белсендіге талған айыппен қатар қылмыстық кодекстің көрінеу жалған сөз жеткізу бабымен кінәлі деп танылды. Судья сотталушыларға талған айып ауыр қылмысқа жататынын, жазаны өтеу мерзімін азайту мүмкін емесін түсіндірді. Кінәсі жоқ. Байқұс бала орысша түсінбегенін, ол сөйлеу мәнерін түсінгенмен де ол жазудағы анау не дейді ғой жаңағы өздерінің жаңағы терминдік сөздерімен түсінбейді ғой ол. Сонда халық соны өзі байып кетті ма бұл халық? Сүйін Абдулда сотқа тартылуын азаматтық белсенділігімен байланыстырады. Бұған дейін ол бірнеше рет наразылық шараларын ұйымдастырған. Нұргүл Тапаева, Диляра Исазаматжанғатов, Азат Ньюс.